Бүгін елбасы сыртқы істер министрін қабылдады. Қайрат Әбдірахманов Қазақстанның халықаралық ұйымдардағы қызметін тілге тиек етті. Бұған дейін өткен бірқатар жаһандық іс-шараны қорытындылап есеп берді. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде төрағалық етуіміздің негізгі басымдықтарын айтты. Сондай-ақ Қазақстанның Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар кеңесіндегі ынтымақтастығының басым бағыттарына тоқталып өтті. Ұйымға мүшелердің барлығы Нұрсұлтан Назарбаевтың Сириядағы қақтығысты реттеуге бағытталған бітімгерлік бастамасына оң баға бергенін жеткізді. Биыл Астанада өткен ғылым және технологиялар жөніндегі Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммитінің нәтижелерін осы елдердің сыртқы істер министрлері жоғары бағалайтынын да тілге тиек етті. Ал кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы бірқатар тапсырма берді. Оның арасында Нұрсұлтан Әбішұлы өзіңіздің тапсырмаңызбен Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының жоғары деңгейдегі дебаттарына қатыстым. Бұл бізге тағы да бір мүмкіншілік берді өзіңіздің халықаралық аренадағы бастамаларыңызды көрсетіп, олардың тағы да бір презентациясын жасау. Олардың арасында тұрақты дамуға арналған өзіңіздің бастамаларыңыз бар. Екі жыл бұрын Біріккен ұлттар ұйымында жасалынған терроризмге қарсы күрес. Сонымен қатар бірнеше іс шаралар өткізілді осы бас ассамблеясының шеңберінде. Оның арасында мен Ислам ынтымақтастық ұйымының министрлер деңгейіндегі кездесуіне қатысып, осы өзіңіздің бастауыңызбен осы Астанада өткен саммиттің қорытындыларын назар аудардым. Қауіпсіздік кеңесінде біздің төрағалық етуіміз қашан, қаңтарда болатын болды ма? Қаңтар айында Қазақстан тұңғыш рет қауіпсіздік кеңесінде төрағалық жасайды. Оған қазір жұмыс қарқынды өтіп жатыр.